Жақында да бардым. Басшылыққа? Басшылыққа. Кімге бардыңыз? Осы Шымкент қаласының спорт басқармасының басшысына Марат бардым. Мықтыбеков. А, Марат Мықтыбековке. Жұмыс сұрап бардыңыз ба? Енді жұмыс сұрап барғанда жұмыстамын ғой енді, шүкір. Просто жоғарылағым келеді да, түсінесіз ба? Сізге не Зам, жауап енді берді? Басшылыққа айтты енді ол кісі осылай, саған білім алу керек, барып, жаңағыдай кім, Серік Сәпиевпен, тағы кім барған, жаңағы Лондонға барып оқып келіпті ғой. Елдос Сметов оқып келді жақында. Иә. Тіл оқып келді, иә. Сол сияқты сен де барып оқып кел деп. Енді дұрыс қой енді ол, мен оған «дұрыс, аға, сіз дұрыс айтпай жатсыз» дей алмаймын, дұрыс оның бәрі. Мен ойлаймын, что ол жаққа барғанда мынандай нәрсе керек та. Қаражат Иә. керек. Қаражат керек. Кім еріккеннен жүр жұмыс істеп? Марат Ешкім. Мықтыбековтің алдына көп бардыңыз ба? Иә. Бәрінде отказ алдыңыз ба? Бір, үш рет па, төрт рет бардым, иә. Үш, төрт рет нақты Иә, бардыңыз? Иә, Иә. нақты Бәрінде барғанмын. сіздің қайтарып жіберді? Иә. Иә, өкінішті. Айтты, что соны барып оқып келмей, сен басшылыққа отырмайсың деді. Мен саған уәде беремін оған.